Бүгін міне Астана қаласының дін істері жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен Астана қаласы діндер зерттеу орталығының қызметкерлері және Астана медресе колледжінің студенттері келіп, мынау Шарапат әлеуметтік орталықта территориясында тазалық жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ іштегі қарттармен кездесу ұйымдастырылып, қарттардың жай-күйі тыңдалды, қандай да бір сұрақтарына жауап бердік. Бүгінгі іс-шараға сондай-ақ мынау елімізге танымал теолог, исламтанушы Нұрлан Байжігітұлы арнайы шақырттық. Себебі осындағы қариялардың көбісі сол кісіні тыңдап, сол кісіні құрметті деген. Шарапат орталығына біз жиі келіп тұрамыз басып, бұл жердегі аталарымыздың, әжелеріміздің көңіл күйін аулап, жиі сұхбаттар жүргіземіз. Кәрілікке дауа нәрсенің біреуі жылы төсек, жақсы қарым-қатынас, жақсы тамақ дейді ғой халқымызда. Сондықтан осындай жерлердегі аталарымыздың көңіл күйін аулап келіп тұратын істеріміз бұл үрдіс болса, әсіресе мына кейінгі өскелең ұрпаққа бұл өнегелі іс болады. Бұл жердегі үлкен кісілердің арасынан мынау өзі жүре алатын кісілерді мүмкін шамасы денсаулығы көтерілген болса, күзге қарай біраз кісіні, бірнеше кісіні, он шақты ақсақалды Меккеге қажылыққа апаларымызбен апарсақ деген ниетіміз бар. Бұл жерге Астана медресесінен 30 шәкірт келдік. Қазақта айтып өткендей, қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Атаңа не қалсаң соны келеді деген нәрселер бар. Мысалға, олардың өзі мысалы дінімізде де, ислам дінінде де бірінші Аллаға бойынсынудар, одан кейін ата-аналарына бойынсынудар дейді. Сол үшін біздер соны өзімізге бір ғанибет болсын, өнеге болсын деп бір жағынан келіп отқан жайымыз бар.